Сәлем, достар, эфирде ревью бағдарламасы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Жеребе тасталды, жаңа толқын 2015 байқауы басталды. Трендтегі тонды гардеробыңызға қосу үшін қанша қаржы қажет? Сандра Буллок асырап алған қызын әкесіз өсіргісі келмейді. Қыз мұраты кету, елімізде отырып қалған қыздардың саны көбеюде. Жыл сайын өтетін халықаралық жаңа толқын байқауында биыл Қазақстанның атынан қос қатысушы бақ сынайды. Бірі Voice KZ квартеті болса, ел намысын қорғайтын екінші өнерпазымыз Адеми атты әнші. Сочи қаласында өтіп жатқан аталмыш ән додасында конкурсанттар жеребе арқалы реттік нөмірін де таңдау берді. Халықаралық жаңа толқын әншілер байқауы биыл алғаш рет Сочи қаласында өткізіліп жатыр. Ал біздің елдің атынан аталмыш ән сайысына 2 бірдей қатысушы жолдама алған болатын. Бүгін, яғни 2 қазан күні байқаудың ашылуы өтті. Жеребе тасталып үміткерлердің реттік саны да белгілі болды. Бірінші кезеңде Voice KZ тобы 15-ші болып өнер көрсетеді. Ал екінші күні Адеми кештің шымылдығын ашса, қазақстандық квартет 9-ші номерде. Байқаудың 3-ші кезеңінде Адеми әттәншімізге 2-ші реттік нөмір бұйырса, отандық бойызбен 6-ші болып сақынаға шығады. Ал репертуар таңдау жағын жігіттердің өзінен сұрап көрдік. Конкурсын бірінші күні Voice Life тобының Соледат деген ән орындаймыз. 2-ші конкурс күні Dominic Джокермен дуэт ететін болдық. 3-ші күні өзіміздің Brandon Stone жазған ән, авторлық әніміз өзіміздің қоржынымыздағы. Сол әнді орындаймыз, қазақша ән, бір сен үшін деген. Бір сен үшін сезімімді сыйладым. Еліміздің атынан өнер көрсететін Адемиге де дәл осындай талаптар қойылған. Әнші қыз соңғы кезеңде өз репертуарындағы «Только с тобой» әнін шырқамақ. Біреуіміз өтсек, біреуіміз өтпей қалсақ та әйтеуір ең басы елдің намысы қорғалады. Сондықтан арамызда ондай бәсекелестік, ондай жағдай болмайды деген ойдамын. Әрине ол байқауғасын түрлі жағдай болады. Әдемге біз сәттілік тілейміз, бізге жеңіс. Биылғы жылы жас толқын жас орындаушылар байқауында 15 үміткер бақ сынайды. Қазақстандық Voice KZ тобы алғашқы іріктеуден кейін өздеріне басты қарсыласты да таңдап қойған. Конкурс барысында өзімізге біздің жеке топқа ұнаған әнші қыз ол Индонезиядан келген Мирен ханым. Сол өте тамаша орындаушы, өзімізге қатты ұнады. Еліміздің атынан өнерін паш ететін қос қатысушыға жеңіс тілейміз. Серікқазы Аязбаев, Дәурен Мерғалиев, ревью жаңалықтары. Жаңа толқын халықаралық байқауының биылғы жаңалықтары жайлы айттық. Енді аталмыш сайыста осы уақытқа дейін біздің әншілер қаншалықты қанжығасын майлап қайтты. Жалпы жаңа толқынның біздің өнерпаздарға берері не? Саралап көрелік. Жыл сайын өтетін жаңа толқын додасына Қазақстан өз жүйріктерін қосу үрдісінен жаңылмай келеді. Өкінішке орай бұл байқауда отандық өнерпаздар әлі күнге дейін үздік үштіктің жүлдесін іліккен емес. Осы уақытқа дейін тек Алла Пугачеваның арнайы сыйлығы мен көрермендер көзайымы одан қалса 4-ші орынға дейін жеттік. Өткен жылы өнер көрсеткен Әлішер Кәрімов жаңа толқын әншілер додасында әділдіктің жоқтығын жеткізген болатын. Қазақстанға олардың жүлде бергісі келмейді. Неге екенін өзімде түсінбедім. Бұл мәселенің астарында не жатқан, немен байланысты екенін әлі де ұқпай келемін. Әділ қазылар алқасының мүшесі ресейлік әнші Леонид Агутин Алматыға келген сапарында Әлішер Кәрімовтің бұл сөзіне былай деп жауап берген еді. А мне не понравился именно музыкальным вкусом. Маған Қазақстанның атынан бақ сынаған конкурсант мүлде ұнаған жоқ. Кешіріңіздер әрине өз ойымды айтқаным үшін. Оның маған музыкалық талғамы ұнаған жоқ. Ән айту мәнері де, тіпті киген киімі де көңілімнен шықпады. В котором вышел последняя песня. Чудовищно. Ал Әлішер болса жаңа толқында барымды салдым деп қысқа қайырды. Әркімнің өз тыңдарманы бар. Мен бұл байқауда қолымнан келгенше бәрін жасадым. Менің ең басты айтпағым ол жерде өнер бірінші орында емес екенін ұқтым. Десек те бұл байқаудан біздің ел қаншалықты хабардар, үштікке ілінбеуге не себеп? Жалпы аталмыш әншілер сайысы жайлы тыңдарманның да сауалнама арқылы пікірін білген едік. Дауыс күшті сондай нелер жіберу керек шығар әншілерді деп ойлаймын. Ол қандай байқау екенін яғни біліп жатсам өз ойымды нақты айтар едім, бірақ қандай байқау екенін де даже білмейді екенмін. Алдыңғы жылғы барған Әлішер Кәрімов болған, ондыққа кірген, жалпы жыл сайын көремін. Біздің Қазақстанды басқа елдерге танымал ету үшін біздің Қазақстан атын шығару үшін керек. Халықтың пікірі осындай, ал Қазақстанның атынан аттанған жаңа толқын байқауының биылғы қатысушылары осы олқылықтың орнын толтырар деген үміттеміз. Серікқазы Аязбаев, Ерлан Абдуалиев, ревью жаңалықтары. Жануарлар құқығын қорғау ұйымының мерейтойында Памела Андерсонда бой көрсетті. Жүздеген жандардың алдына жалаңа шығуға арланбайтын актриса бұл жолы жануарлардан қымсынғандай әйтеуір тәуір киіммен келді.
Бета ұйымының 35 жылдық мерейтойына жануарлар құқығын қорғаушылардың беделділері Хоакин Феникс, Алисия Сильверстоун, Кеша, Алекс Болдуиннің қызы Айрелинд және Памела ханым келді. Бұл бекеш соңғы рет салат жапырақтарымен нәуретті жерлерін жапқан арқылы есте қалған болатын. Памела алған бетінен таймайтын секілді. I just feel like it's coming around. Теңіз мекендеушілер де адамдардан зардап шегеді. Мен жақында Ресейде болдым. Қоршаған ортаның экономикаға әсерін Владивостокта талқыға салдық. Біз мұнда шалқып жүрміз, ал жер бетінде климаттың өзгеруіне уайымдап, жануарларды қорғаудың қамымен жүргендер қаншама. Памела бұл кешке Брэндон Ли атты ұлын ерте келді. Ұяда не көрсең, ұшқанда сон ілерсің. Брэндон да анасы секілді жануарларды қорғауға құлшынып тұр. Бұл бастамалардың игі қорытындысы болар деп сенейік. Серік Мөменбайұлы, Ревю жаңалықтары. Қыстың қамын жаз ойлаған алматылық Бамонт әзірлікке кірісіп кетті. Биылғы маусымның трендтегі тондарын таңдаған сылқымдар нәтижесінде ортақ шешімге келе алмады. Құндыз тон, бұлғын ішік, түлкі тері. Сонымен қайсысы сәнде? Бұған дейінгі маусымдарда бір сыдырғы ұқсас тондар тігілсе, биыл бұл салада жаңалық мол. Елтірлердің табиғи түсі жоғалып, ерекше кейіпке енуде. Арнайы бояулардың көмегімен көк, сары, жасыл сынды көздің жауын алатын ішіктер сатылымға түсе бастады. Бұл маусымда жарқын түсті бірнеше елтірінің қосындысынан тігілген ішіктер сәнде. Мультикалорды алғаш көрген жан түсіне алмау мүмкін, бірақ мен оны міндет түрде гардеробыма қосамын. Себебі Алматыдағы сұрықсызықта оның сәнін түрлі түсті тонымен кіргізіп жүрмекпін. Бірақ бұл классикалық тондар сәннен шығып қалды деген сөз емес. Оны да қысылмая қалаған жеріңізге киіп баруға болады. Өзім сәнгер болсам да боялған ішікті киюге жүрегім дауламайды. Мен үшін ішіктің түсі классикалық болған абзал. Күнделікті өмірде киюге және кешкі салтанаттарға деп қос ішікті сатып алудың қажеті жоқ. Фэшн мамандар мұндай мәселелерді шешу үшін трансформер тондарды ұсынып отыр. Бренд үшін төлеймін десеңіз, ешкім қолыңыздан қақпаса анық. Тек әлдеқайда арзан бағада сапалы әдемі тонды табуға болатыны анық. Таңдау еркі өзіңізде. Мәселен, Астанада бұл бақуаттылықтың белгісі емес, суықтан қорғанудың жаңа жолы. Алматылық Бамонттың басын қосып, тың топтамадағы тондар мен таңдаулы гауһарлардың ерекше үлгілері ұсынылды. Мұндағы ақсүйек ханымдар эксклюзивті ішікті еншілеу үшін бір пәтердің құнын төлеуге де қарсылық білдірмеді. Адема Сейфулла, Рыспай Ақыш, Ревю жаңалықтары. Ғалымдар мен шахтерлер бас иетін ұлы мамандық иесі ұстаздарға бір тағзым. Бір әріптік білім үйреткен жанға 100 жылдық жақсылық бұйырады деген бар. Төл мерекелері төбе көрсеткен тұста ревю тілшісі заманауи ұстаздардың қадіріне қатысты бүгінгі қоғамның бағамы қандай деген тақырыпты өрбітіп көрді. Ұстаздықты өмірлік ұстаным еткендер адамзат өркениетін ілгерілетуші күш десек жарасады. Жақсының барын, білімнің нәрін бойыңа сіңіріп қанат бітірер де осы жандар. Әр дәуірде, әр кезеңде, әр заманда, әр ұстамның талғамы әрқалай деп айтсақ та болады. Ол ұстаздың еңбегі деп өзім түсінем. Ұстаздың еңбегі ұстағы алтынмен тең. Қараңғылықтан құтқаратын білімге зәру заман туғанда мұғалімнің құны бар. Ертең елі үшін құт болар оқушыны. Бүгін тәрбиелеу тың тәсілдерді талап етеді. Атасы молданың қамшысына арқасын еменбей тосып білім терсе, бүгінгі баланың болмысы тіптен өзгеше. Ертеде мысалы балаларын әкелген кезде молдаға бергенде айтатын: «Еті біздікі, еті сіздікі, сүйегі біздікі» дейтін. А қазіргі заманда олай емес. Қазір бәрі өркениетті ел болғаннан кейін, бәрі дамығаннан кейін, қазіргі талап балалардың алдында басқаша тұр. Мұғалімнің қоғамдағы рөлін өсіру мен оларға деген есіл құрметті шектемеу бағыты дұрыс ел істейтін қадам. Бүгінгі ұстаздың жайын ел басшылары елеп ескеріп отырғаны қуантады. Астаналық жылдың үздік ұстаздары мереке қарсаңында пәтер алып жатса, білім министрлігі тағы бір сүйіншіледі. 2016 жылдың бірінші қаңтарынан білім беру ісі қызметкерлерінің табысы 27-66% аралығында өспекші. Министрліктің бұл шешіміне миллиондардың алғысы болсын. Ел тізгінін ұстаған басшы да, ақылы Дария Майталман да, қарабайыр шаруа да ұстаз деген ұлы ұғымнан рухтанған. Ұлылыққа деген ізет ізгі ұрпақтан үзілмесін ешқашан. Ардақты ұстаздар, мерекелеріңіз құтты болсын. Серік Ноянбайұлы, Ерлан Әбдуалиев, Ревю жаңалықтары. Ал біз әрбен қарай жалғастырамыз.
Таяуда ғана олына серік болар тағы бір қызды асырап алған Сандра Буллок жалғыз басты ана болудан шаршаған сынды. Кино жылды соңғы кезде қалыңдық көйлектері сатылатын дүкендерге жиі бас сұғып жүр. Бұған қоса актрисаның үйіне сүйіктісі Брайан Рэндалл бас байлы көш балыпты. Сәл үлгерлікте Сандра Луис есімді ұлды қамқорлығын алған болатын. Араға 5 жыл салып енді қыз балан асырап алды. Актрисаның мұндай қадамға барғаны бұған дейін болжам ғана болса, бүгін ресми расталып отыр. Балы ханымның өміріндегі өзгерістерді ең алдымен қос қолдап мақылдаған Брайан Рэндалл еді. Олардың тәрбиесіне де, балып қағуға да белсене араласып жүрген сүйіктісімен Сандра бас қосуды жоспарлап отыр. Тойдың қай уақытқа белгіленгені әзірге беймәлім. Анығы, Рэндалл мырза мен Сандраның қазірден бастап бір шаң арасында тұрып жатқандығы. Джонни Депп пен Ванесса Парадидің шаңырақтары шайқалғанына біршама уақыт өтсе де, оларды толғандыратын ортақ мәселесі молсында, тіпті қиындықтарды шешуге де бірге атсалысады екен. Жолдар екіге арылған жұлдыздардың жиі жүздесуіне сеп болған соңғы жағдай қыздары Лили Роуздың сәнбикелік мансабы. Күн санап танымалдылығы арттырып, жанына жақын мамандықты дөп басып тапқанына шаттанып жүрген Лилидің ата-анасы теріс жолға түсіп кете ме деп үрейленетін болып шықты. Дегенмен Ванессаның өзі 16 жасында итән жаздырып сахнаға алғаш қадам басқанын ескерсек, алма ағашынан алысқа түспесі белгілі. Сондықтан Деп мырза, қам жемеңіз. Иен Саммерхолдер мен Ники Рид сырт көзге тым бақытты көрінеді, бірақ біз ойлағандай олар қамсыз емес. Себебі отанасы 40-қа қадам басып қалған Иеннің өмірге бала алып келек деген ұсынысына үзілді-кесілді қарсылық білдірген. Соның салдарынан олардың құрған отаулары құлдырауы мүмкін, бірақ бұл жайт Никиді еш толғандырмайды. Ол табысты мансап пен жер жүзін аралаумен шектеліп қалған көрінеді. Кэмерон Диас ана атануға уақыт келді деп шешкен еді. Тек 43-інде жүкті болуға денсаулығы жарамайтынына көзі жеткен. Дегенмен актриса үмітін үзбек емес, Бенджи Мэдденға тәтті сәбиін құшақтатпайынша алған бетімнен қайтпаймын деп отыр. Ниетіңізге жетіңіз, Диас ханым. Адима Сейфулла, Ревю жаңалықтары. Ал әлем сән қойларының назары Парижде, сән апталығының ашылуында орын алған көріністен кейін шоу қонақтары әлі де естерін жияр емес. Эпатажды Рик Оуэнстың көрсетілімінде сәнбикелер бір-бірін иықтарына отырғызып алып, дефиле жасаған. Бұл көріністің куәгері болған көпшілік дизайнер сәнбикелерді жағымсыз кейіпте көрсеткенін несі деп сыбырласты. Ал расына келер болсақ, Рик Оуэнс жұрт назарын әртүрлі ленталар мен белбеулерге аудартпақ болған екен. Артық қылам деп тұртық қалған дизайнердің тың идеясын сынағандар да жетіп жатты. Ланвен ұсынған көктем жас 2016 топтамасы келер маусымда кішкентай қара көлек әр сұлудың гардеробында болу керек екенін меңзегендей. Дегенмен жарқын түстерге аңсар ауып, елден ерекше көрінгісі келетін сән қоярулардың талғамына сай дүниелерді де табуға болады. Топтаманың басты аксессуары ретінде бант таңдалды. Маған бәрі ұнады. Шоу жоғары деңгейде өтті. Сәнбикелердің киген көйлектерін көріп, мынаны киер едім. Жоқ, мынаны. Ана көйлекте көздің жауын алады екен деп іштей таңдап отырдым. Карвен көрсетілімі акцентті миниге жасады, ұстамды түстер үйлесімі жайлы аяқ киім. Әріптесі Оуэнстің топтамасымен салыстырғанда қарапайымдылау болып көрінгенімен, қарбаласқан қала тіршілігіне сөзсіз сай келеді. Қалыңдықтың қолындағы гүл шоғына таласып, төбелескен қыздар мен олардың бұл қылығына басу айтудың орнына өршіктіріп жүрген ана туралы видеоның таралғанына бірер апта өтті. Бірақ әлеуметтік желіде бұл масқаралықты талқылаушылар легі толастар емес. Бүгінгінің аруларын мұндай ерсі қылыққа не жетеледі екен? Қалыңдық лақтырған гүлге таласып қалған сылқымдардың арасына бірінің анасы түсіп, қайткенде де қызының биылдан қалмай күйеуге шығу қажеттігін айтады. Ақыр соңы төбелесуге дейін барған аруларға тоқтамға келдер жан табылмады. Асабалардың ана қыздарды кекетуі, мысалы, отырып қалған қыздар, тұрып қалған қыздар, бұшыне қыздар, бұның бәрі дұрыс емес нәрсе. Соны санамызға сіңдірмеуіміз керек біз. Ақыл айтатын анасы, мысалы, бағанағы гүлге бірге таласып тұрса, айтатын адам табылмай тұрғаны шығар мүмкін. Соңғы санақтар оң жақта отырып қалған арулардың саны күрт өскенін аңғартады. Кәрі қыздар 350 мыңға жеткен. Бұған қоса отау түгуге ниетті жандардың да қатары кеміген.
2013 году. 2013 жылы 168947 жұп шаңырақ көтерсе, былтыр 9619-ға кем неке тіркелген. Себебі ерлердің де нәзік жандылардың да үйленуге деген құлқы бәсеңдеген. Әуелі қалтасының қамын ойлайтын бүгінгінің арулары тұрмыс құруға келгенде тізгінді тарта тұруды жөн санайды. Себебі бозбалаларға арқа сүйеп, сенім артатын бойжеткендер қатары жоқтың қасы. Заман қиын, қыз бала туылғаннан өзіне сеніп өседі. Оның ата-анасы да солай тәрбиелейді. Бірінші оқуыңды оқы, жұмысыңды істе, сосын барып отбасы мәселесіне үлгересің тұрмысқа шығып. Ол қыз әрине оқуын бітіреді, жұмыс тұрақты жұмысқа кіреді. Енді айналып келіп тұрмысқа шығайын деп жан-жағына қараса, ешкім жоқ. Кеш болса да күйеуге шығуға үмітті бикештер жетерлік. Соның салдарынан бақсы балгерді аралап мәселесін шешіп беруді сұрайды. Одан қалса, қалыңдықтың гүл шоғын еппен қағып алса, ақ боз аттының жанына жедел жететініне сенеді. Қаншама мен таныс қыздарым жүр, ылғи айтады, мен 15-ші тойда гүлді қағып алдым. Одан бері 6 жыл өтті. Неге тұрмысқа шықпаймын дейді. Мен айтамын, сонда сенің тағдырың ана гүлге қарап тұрма. Ол жай ғана бір шыны керек, еріккеннің, басқа елдегі еріккеннің ойдан шығарған нәрсе шығар. Адема Сейфулла, Юлдаш Құдайбергенов, Реве жаңалықтары. Осы аптаның басында біздің ұжым бағдарлама жүргізушілеріне DubSmashKazReview хэштег арқылы байқау жариялаған болатын. Аталмыш хэштегке келіп түскен видеолардың үздігін біз бүгін назарларыңызға ұсынамыз. Кімнің бейнеролигі 100-ден жүйрік шықты екен? Бірге тамашалап көрелік. DubSmashKazReview хэштег арқылы келіп түскен видеолардың санында шек жоқ. Көгілдір экраннан өздерін көргісі келген тапқыр қатысушылар бірінен бірі өтеді. Алайда уәде еткеніміздей, ревью бағдарламасының жүргізушілеріне жасалған DubSmashтердің ішінде 100-ден жүйрік шыққан роликтердің үздігін ұсынамыз. Я, өздеріңіз көргенде ревью бағдарламасының продюсері әрі жүргізушісі Әділ Янның күлкісі көпшілікке ұнағансында. Тіпті бейнероликтердің бірінен халық артисі Тұңғышбай Жаманқұловты да көзіміз шалып қалды. Қайырлы кеш достар, эфирде ревью бағдарламасы. Ал мына жігіт тәуекелден бірден Нұрсұлтанның образына еніп үлгерді. Әрғарай кеттік. Ал келесі қатысушы бөлмесін ревьюдің студиясында әрлеп Сайлаубекше сайрап тұр. Лёмына фомына камына гілет. Лёмына фомына камынысы. Ол қазір осында. Бұл хэштегке келіп түскен видеолардың ішінен Салтанат Бекжігітованың кейпін енген ер адамдарды да байқап қалдық. Сәлем достар, эфирде ревью бағдарламасы. Бүгінгі шығарылдан көретіндеріңіз. Сондай ғайелдер шегеніп Катя Краснованың да образына кіргендер жоқ емес. Ал келесі кейіпкеріміз өскенде Салтанаттың жолын қуатынсында. Сәлем достар, эфирде ревью бағдарламасы. Бүгінгі шығарылдан көретіндеріңіз. Әділдің дезбе сарылары табылып жатты. Сейчас реклама, только попробуйте переключиться. Мы знаем, где вы живете. Сонымен ревью бағдарламасы ұйымдастырған DubSmashKazReview хэштегіне келіп түскен видеолар әзірге осы. Жүзден жүйрік шыққан роликтердің ішіндегі келесі кейіпкеріміз ревью командасындағы барлық жүргізушілерді ренжітпеген. Здравствуйте, это ревью 2030 и сегодня в программе. На говнопоказах побывал Артем Обленко. Сейчас реклама, только попробуйте переключиться, мы знаем, где вы живете. Ревью бағдарламасы осымен аяқталды. Серік Қазаязбаев, ревью жаңалықтары. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай, ал біз сіздермен қоштасамыз, көріскенше аман сау болыңыздар.